Аргентинаның Патагония аймағында қалың қар жауып, шаруалар зардап шекті. Фермерлер ақ-ұлпаның мол түсуінен жайылым жерге жете алмай мал қырылып жатыр. Жергілікті билік шаруаларды азық-түлік және басқа да қажетті заттармен қамтамасыз етуді тапсырды. Қазір құтқарушы топ өңірдегі жолдарды аршып, тұрғындарға көмектесіп жатыр. Қатты зардап шеккен аудандарға алдымен жем-шөп жеткізіле бастады. Үкімет қырылған мал басын есептеп, шаруаларға субсидия берілетінін мәлімдеп отыр.